Әлемде коронавирус өршіп тұрғаны белгілі. Сол үшін сот отырысының 95% онлайн өтіп жатыр. Күніне 4,5 мың процесс өтеді. Президент Фемида қызметкерлерінің карантиндегі еңбегін ерекше бағалады. Біз сот процесін ақпараттық технологияның арқасында қашықтан жүргізу форматына жедел көшірдік. Бұл ұтымды әрі оңтайлы шара болды. Көптеген елде соттардың жұмысы тоқтап қалғанда, біз бір сәтке де дамылдаған жоқпыз. Десе де сот жүйесінде әлі кемшіліктер көп. Аққа жақ болудың орнына жан-жаққа жалтақтап, қате үкім шығаратын судьялар бар. Ақша үшін ардан аттайтындары жоқ емес. Соңғы 2 жылда 28 судья істі болған. Ал сот үкіміне көңілі толмаған жұрт ақордаға дейін арыздануға мәжбүр. Я по-прежнему получаю немало писем и обращений о такого рода нелицеприятных фактах. Маған әлі күнге дейін көптеген хаттар келіп түсті. Судьялардың білімсіздігіне, жемқорлығына, дұрыс үкім шығармағанына шағымданатындар көп. Сол үшін заң бұзатын қызметкерлерді қатаң жазалау керек. Бірақ мұнымен мәселе шешілмес. Судьялардың этикасын бойларына сіңіруіміз қажет. Судьяларға бұқара мен бизнес тарапынан сенімсіздік бар. Сол үшін де процесс кезінде оларға әлеуметтік желі қолданушылары мен журналистер тарапынан қысым жасалады. Бірақ бұл шешім шығаруға әсер етпеуі керек, деді мемлекет басшысы. И международные эксперты считают. Отандық және халықаралық сарапшылар, судьялар, соттар мен сот алқаларының төрағаларына тәуелді деп санайды. Бұдан құтылуға жет. Бұл түйткілді мәселе. Судьялардың тәуелсіздігіне қатысты ешкімде күмән болмауға тиіс. Азаматтар, кәсіпкерлер және инвесторлар қазақстандық судьялардың бейтарап әрі әділ шешім шығаратынына сенімді болуы тиіс. Иә, сенім қажет, өйткені әлемдік рейтингте сот тәуелсіздігі бойынша 71-ші, ал заң үстемдігі бойынша 62-ші орындамыз. Көрсеткішті жақсарту үшін судьяларды жұмысқа тамыр-таныс емес, қатаң іріктеуден өткізіп алу керек. Сол үшін де сот төрелігі академиясы құрылған. Енді оқу орнына түсу талаптарын күшейту керек. Репутация судьи должна быть безупречной. Судьялардың беделі мінсіз, ал кандидаттарды іріктеу үдерісі айқын және ашық болуы тиіс. Дамыған елдердің басым бөлігінде судьяларға қойылатын талаптардың жоғары болатыны соншалық, өткен өміріндегі болмашы бір теріс әрекеті лауазымға тағайындалмауына себеп болуы мүмкін. Мұндай тәжірибені Қазақстанда да қолданған жөн деп санаймын.